атадан қалған асыл сөз. Қорқыт ата тағы сөйледі. Тыңдап көрелік қаным, не сөйлер екен? Жердің соны шөбін киік білер, жайылым жердің көгерай шалғынын құлан білер. Айырым-айырым жол сүрлеуін түйе білер, жеті бұлақтың қош иісін түлкі білер. Түнде керуен көшкенін қара торғай білер, ұлдың кімнен туғанын ана білер. Ердің батқанын ат білер, ауыр жүктің зауқметін тұлпар білер. Қай жерде сулы саз барын бөкем білер, қапелімде бастың ауырғанын ми білер. Құлжа қобызын арқалап, елден елге, бектен бекке жырау кезер. Ер жомарттың ер бақылын жырау білер. Қарсы алдыңызда жолдан адастырмай, қобыз шалып жырлайтын жырау болсын, ей ханым. Азып тозып келген бақырға тәңірім сауабын берсін, ей ханым. Қорқыт ата тағы да сөйлеп кетті. Тізесін бүгіп отырған инабатты әйел көрікті. Сақалы ағарған баба көрікті. Сүйікті ағайын туған көрікті. Үлкен шаңырақ үйдің қасына тігілген келіннің отау үйі көрікті. Жібек шатыр үйдің нәзік жібі көрікті. Өнегелі бала көрікті. О, жоғары мәртебелі ұлы тәңірі, дос жар болып медет берсін, ей хан ием. Қорқыт ата аузынан әйел төрт түрлі деп жыраулар айтар еді. Бірі кепкен ағаштай, бірі үрген доптай, енді бірі үйдің тірегі, төртіншісі қанша айтсаң да міз бақпайтын баяғысындай әйел. Енді жырау айтқан үйдің тірегі дейтіні мынандай. Алыс қырдан жапан түзден үйге бір жолаушы келсе, ері үйде болмаса да, ол оны ішкізер жегізер, сыйлы әзіз жандарын үйден шығарып салар. Бұлар Айша Фатима нәсілінен үлгі өнік алғандар, хан ием. Олардың үрім бұтақтары өсіп өнсін, сіздің ошағыңызға осындай қатын кез келсін. Енді кепкен ағаштай дейтінге келейік. Таңертең жатқан жерінен тұрып, беті қолын жумастан, 9 шелпекті бірден ауызға салып, толтыра тыққыштап тойғанша баса жейді. Бір күнік айранды ішіп, жалап жұқтап, екі бүйірін таянып алып бұлай деп айтар еді. Қараң қалғыр, осы үйдің қожасына келгеннен бері қарным бір тоймады. Аяғымнан жыртық шәркей түспеді. Жүзіме рең кірмеді, ақ деп налыған болады. Ерім өлсе басқа біреуге барсам, қандай қолайлы болар еді дейді. Ол тәрізінің хан ием, үрім бұтағы өсіп өнбесін, сіздің ошағыңызға ондай қатын келмесін.